Сонау 1869 жылы Корнелиус Свартхаут атты американдық көпшілікке өз туындысын вафли әзірлеуге арналған табаны таныстырды. Содан бастап вафлидің айналасындағы дау-дамай көбейді. Бұл оқиға елеусіз қалмады. Өйткені бүгінде кейбір елдер вафли күні деп аталатын мерекені тойлайды. Алайда осы бір тәтті кондитерлік тағамның пайда болуы тарихы анағұрлым ертерек басталғаны соншалық, тіпті оның қашан пайда болғанын ешкім білмейді. Ежелгі Грекия тұрғындары вафли пісірген деген болжам бар. Кейбір дерексөздерге сүйенсек, вафли 13-ші ғасырда пайда болған екен. Ал 15-16 ғасырларда оған тек ақсүйектердің ғана қолы жеткен. Бұл тәтті тағамның құны өте қымбат болған, және оның рецепті құпия сақталған. Сонымен вафлиді қалай әзірлейді? Бүгін біз сіздерге бір сағатын ішінде 500 килограмм қытырлақ өнім шығаратын атақты Рахат кондитерлік фабрикасында кілегей шоколадты вафлиді қалай жасайтынын көрсетеміз. Наш продукция поставляется по Казахстану на все области. Біздің өнім Қазақстанның барлық облыстарына жеткізіледі және жартылай шетелге шығарылады. Ол бас кәсіпорын арқылы шет мемлекеттерге апарылады. Қазақстандық вафли шетелге жеткізілмес бұрын өндірістің бірнеше кезеңінен өтеді. Алдымен вафли пісіру үшін қолданылатын шикізатты қабылдап, оның сапасын бақылайды. Қамыр мен салманы дайындау үшін қажетті ингредиенттерді рецептураға сәйкес мұқият өлшейді. Қамыр жасау үшін температурасы 18-20 градустан аспайтын су, сода, қопсытқыш, жұмыртқа және крахмал қажет. Қамырды арнай қамыр илейтін машинада әзірлейді. Ол еуропалық стандарттарға сай жоғары сапалы тот баспайтын болаттан жасалады. Және заманауи электронды басқару жүйесімен жабдықталған. Оны қолмен де автоматты түрде де пайдалануға болады. Қақпағы автоматты тартпамен жабдықталған. Алдымен қосындыларды 2 минут араластырады, содан кейін ұн қосып үдерісті бастайды. Ол 1-1,5 минутқа созылады. Содан кейін дайын қамырды ұяшықтарының диаметрі 2,5 мм өлшеуіштен өткізеді. Қамырда түйіршік болмауы керек. Оның соңғы температурасы 20 градустан аспауы керек. Дайын қамырды алдымен салқындатылған, содан кейін аралық баққа салады. Бұл процесс жабық автоматтандырылған түрде жүзеге асырылады. Бұл қамырды суыту үшін керек. Бұдан әрі қажеттілігіне қарай ол пештің қабылдағыш багына апарылады. Онда автоматты түрде сорғының көмегімен түтіктері арқылы пішіндердің бетіне мөлшермен құйылады. Вафли жасаудың ең тәтті кезеңіне жақындадық. Енді қытырлақ тәтті қыртыстардың піскенін көре отырып, шоколадтың ерекше хош иісін сеземіз. Арнайы пішіннің бетіндегі қамырды автоматты түрде екінші плитамен қысады және 150-170 градус температурада пісіреді. Өнім қабаты жұқа болғандықтан ол 2-3 минуттың ішінде дайын болады. Дайын шоколад қыртыстарды пішіндерден түсіріп алып, 30 градус температурада суытады.
вафельные листы проходят в охлаждающий арочный конвейер, охлаждаются вафельные листы. Вафли қыртыстары салқындатқыш арқылы конвейерге, суыған соң оларды тасымалдағышпен жанаспалы жағу машинасына жібереді. Одан әрі рецептура бойынша салмасын салып, дайындайды. Готовится по рецептуре. Вафлидің салындысын әзірлеу үшін турбомиксерге рецепт бойынша барлық қоспаларды, кондитерлік май, қант ұнтағы, құрғақ сүт, какао және хош иістендіргішті салады. Бұның бәрі мұқият араластырылады. Вафли салындысын дайындауға арналған ыдыстың конструкциясы сапалы вафли салындысын әзірлеуге қажетті температураны тұрақты ұстап тұруды қамтамасыз етеді. Бұнда барлық қоспалар қанық ауамен 10-15 минут шайқалады. Пайдаланатын майдың қасиеттеріне қарай салынды 30-36 градусқа дейін қыздырылады. Содан кейін құйғышқа құйылады. Вафли қыртыстары мен салындысы өндірісте жағатын деп аталатын машинаға түседі. Оның тасымалдағыш ленталары мен дестелегіш механизмі бар. Екі десте салындыны құйғыштан алады. Біреуі үшінші дестенің бетіне бір қалыпты етіп жағады. Ондағы салма пышақпен лента түрінде алынады да жылжып отыратын вафли қыртыстарына жағылады. Оның үстінен келесі қыртыс қойылып, жаңадан салынды құйылады. Осылайша жасалған көп қабатты вафли қыртысы қыспа барабан арқылы өтеді. Бұдан әрі келесі кезең. Вафельные пласты эти заходят в охлаждающий канал, где они застывают. Мына вафли қыртыстары салқындатқыш каналға кіреді. Онда қатырылып, 15-18 минут бойы суытылады. Содан кейін кесетін машинаға түседі. Вафли 12-15 градус температурада суытылады. Осы кезеңде өнімді тым суытып жібермеу маңызды. Әйтпесе вафли қыртыстары кесіп, буып түйеген кезде шашылып қалады. Енді қажетті температураға дейін суыған соң оларды кесуге болады. Бұл үшін вафли қыртыстары кесетін машинаға салынады. Конвейерлік лентаға құрылғылар орнатылған. Егер машина бұзылып қалса, құрылғы белгі беріп, лента тоқтатылады. Со струн нарезальной машины кесетін машинадан өнімді бақылайтын құрылғылары бар тасымалдағышқа өтеді. Одан әрі автоматты түрде орайтын машинаға флоубак жүйесіне түседі. Қазіргі кезде біз 4-4-тен 2 қатар, яғни 8 дана болатын вафлилерді шығарамыз. Міне, вафли қаптауға дайын. Оларды автоматты түрде әдемі орамаларға салады. Таңбалайды, өлшейді, сосын бізге жібереді. Қазақстанда жасалған экологиялық таза өнімді сатып алыңыздар.